Ассалаумағалейкум қазақ елі, каналымызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан маңызды және шұғыл жаңалықтарды арнамыздан бақылап отырмыз. Видео кеңінен тарап, қажетті жерлерге жету үшін видео астындағы бір лайк және жазу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз кейбіртуларының қабырғаларына тисін. Бізге қосылыңыздар, біз сізге ең жақсы жеткізуді жалғастырамыз. Ал ендеше бастадық. Қызылорда облысында 21 адам қарбыздан уланып қалды. Қызылордада жас басталғалы 21 адам қарбыздан ұшынып ауруханаға түскен. Мамандар қазір қарбыз жеу қауіпті деп дабыл қағуда. Өйткені құрамындағы нитрат мөлшері жоғары өнімнен уланып қалуыңыз мүмкін деп хабарлады Астана телеарнасы. Көрсе қызарлықпен жегеннің соңы аурумен аяқталды. Мамандар бұл уақытта сауда сөрелерінде пайда болған қарбыздардың өте қауіпті екенін ескертеді. Бірақ оған құлақ асып жатқандар аз дейді облыстық санитарлық эпидемиологиялық департаментінің бөлім басшысы Меруерт Бидасова. Мамандардың айтуынша сатып алу кезінде қарбыздың тұтастығына назар аударған жөн. Сондай-ақ ішкі бөлігін көру үшін кестірген де дұрыс емес. Гигиеналық талаптарды сақтаудың маңызды екенін ескертеді. Дәрінің күшімен емес, өз уақытымен піскен өнім шілденің соңында келеді. Бұл автомедик сайтымыздан көре аласыздар. Егер де біздің видеоролик ұнаса, подписаться және бір ғана лайк түймесін басып кетулеріңізді сұраймыз.